жаңа жылдан бастап қазақстандықтарды көптеген өзгеріс күтіп тұр. Алайда бұл күнкөріс қиын жағдайда қалтаны тағы қақпай ма? Үкімет мұны көлеңкелі бизнестің жолын кесуге бағытталған шара дейді. Бүгінгі бағдарламада осы мәселені қаузаймыз. Студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Алматы қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің ресми өкілі Айжан Бекеева және экономист сарапшы Мақсат Сералы. Жақсы, енді даудың басы Дайрабайдың көк сиыры демекші, биыл дәл осы мобильді аударымдар өзекті тақырып болып отырғаны рас. Не дегенмен, бұл заңның қабылданғанына бір жылға жуық уақыт өтті. Жалпы республика бойынша осы бірінші кезеңге іріктелген мемлекеттік қызметкерлердің ішінде 500 мың адамның дерегі келіп түсіпті, оның 8 мыңы күдікке ілініп отыр екен. Қазақстан бойынша, республика бойынша 8 мың деп айтып отырсыздар. Бұл жерде күдікті деп айтуға әлі болмайды, өйткені талдау жұмыстары жүргізіледі. Анықтайды, шынымен де бұл жерде бұзушылық бар ма, әлде жоқ па? Бұзушылықтар бар болып, енді біздің тарапымыздан сондай болып отса, көрініп отса, біз міндетті түрде хабарлама жібереміз жеке тұлғаға. Жеке тұлғаға жеткілікті күн беріледі, 30 күндей. Бұзушылық бар, мен кәсіпкер ретінде тіркелемін, немесе мен салығымды төлеймін деген. Ал егер де келіспеген жағдайда болса, бұл жерде құжаттарын, дәлелдеу құжаттарын қойып, хаттама жазады. Содан кейін ғана қарастырылады. Бірінші кезеңде бізде мемлекеттік қызметкерлер және олардың жұбайлары, оған теңестірілген адамдар және олардың жұбайлары. Демек, барлығын мемлекеттік қызметкерлер деп айтуға болмайды. Бұл жерде ұмытпау керек жұбайларының бар екенін. Өйткені жұбайларды кәсіпкерлікпен айналысу мүмкін, немесе жаңағы мобильді аударымдарды жасау мүмкін. Енді біз алдында айттық қой, критерий бойынша ғана жіберіледі деп. Бұл кезең-кезеңмен жіберіліп отырады. Бірінші кезеңде жаңағы мемлекеттік қызметшілер бойынша осы жаңағы айтқандай, ал екінші кезеңде бұл 2024 жылы 23 жылдың қорытындысы бойынша мемлекеттік мекемелер жұмыскерлерінің қызметкерлері және олардың жұбайлары және квази мемлекеттік секторының субъектілерінің қызметкерлері және олардың жұбайлары болады. Ал үшінші кезеңде 2025 жылы 2024 жылдың қорытындысымен беріледі мобильді аударымдар. Бұл жаңа бәрімізде неге бұл көп айтылып кетті, өйткені бұл жеке тұлғаларға, жеке кәсіпкерлерге байланысты болады. Жеке кәсіпкерлер және олардың жұбайлары, жаңағы басшылар, заңды тұлғаның басшылары, құрылтайшылар, қатысушылары және олардың жұбайлары бойынша түседі. Ал қалған санаттағы 2026 жылы, қалған санаттағы жеке тұлғалар бойынша 2025 жылда ғана түседі. Демек, мобильдік аударымдарды қазір міне бәрін тексереді деген ондай сөз жоқ. Бұл кезең-кезеңмен. Өйткені білуіміз керек, жеке тұлғалар бойынша банктер құпия, оны бере бермейді ондай. Бұл жай жаңағы жалпыға бірдей декларацияға өткеннен кейін осындай заңдылық шығарылып отыр. Қазіргі уақыт Алматы қаласында осы бастама бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бізде ол қылған ықталды ма? Бар ма ондай сын? Оны әлі басталған жоқ. Неге десеңіз, бұл қазір талдау үстінде, өте ұзақ талдау керек, сондай уақыт керек. Бұл мемлекеттік кірістер комитетінің құзырында. Біз жергілікті орган болғандықтан, бізге сол міне осылар күдікті деп қана жіберген кезде ғана хабарламаны біз жіберетін боламыз. Жақсы. Енді мобильді аударымдар қазір біздің қанымызға сіңіп кеткен нәрсе ғой. Сүйінші берсек те осы мобильді аударым жасаймыз, есепті де осы мобильді ақша арқылы жасап жатырмыз жалпы. Біздің күнкөрісімізде әбден қанымызға сіңіп кеткен нәрсе. Алайда шындықты айту керек. Халық мұны естіп, бізге салық салайын деп жатыр екен ғой деп, қолма қол ақшаға өтеміз деп жатқандары да бар. Мұндай жағдайда не істейсіздер? Бұл жерде айтып кетейінші мен өз тарапымыздан. Жеке тұлғалар өз басының мақсаты, жаңағы достарының арасындағы аударымдар, әке шешесіне аударатын, әріптестерінің, ол қарастырылмайды. Ол қарастырылмайды, оған ол декларацияға жатпайды, ол салық төленбейді. Неге десеңіз, ол өзінің личный дейді ғой, өзінің мақсатына келінген ақша. Сосын кейін мобильді аударымдарды былай қарай тексермей, жаңағы мен айтып кеткен критерий бойынша ғана. Ол 100 перевод, 100 әртүрлі адамнан. Егерде олар осы 100 перевод январь, февраль, март 3 ай қатарынан болса, сонда ғана бұл жаңағы тәуекелдер жүйесі жұмыс деп банктер осы ақпаратты бізге жібереді. Жақсы, сонда қандай жағдайда
Тускандар, атанасы бір-біріне ақшаны аударуына болады. Болады. Кепілі оның басқа да бір қандайда мақсатта беру мүмкін ол ақшаны жіберуі. Енді ондай мақсатта беру мүмкін шығар, оны біз енді растай алмаймызды, олай болады болмайтын айта алмаймыз. Бірақ ондай тексерістер тексерілмейді. Жақсы. Мақсат мырза, сіздің пікіріңіз? Пікірім енді қазір таңда расымен халық өте түсінбей жатқан мәселелер өте көп. Солардың ішіндегі жаңағыдай мобильдік аударымдар ол кең көлемді тарап жатыр. Өйткені Алматы қаласының өзінде қарайтын болсақ 400 мыңға жуық кәсіпкер тіркелінген. Олардың барлығы яғни банктік төлемақылармен жүргізіледі. Одан бөлек сол кәсіпорындарда жұмыс жасайтын азаматтардың сандары бар. Олардың барлығы да күнделікті енді өздеріңіз айтпақшы төлем қабілеттілігі ол үйреншікті дүние болып кетті. Бұл халықтың түсінбей жатқан себебінің бірден бірі бұл жерде толыққанды түсініктіру анықтыру жұмыстары әлі де толыққанды кең көлемде жүрген жоқ. Сондықтан жаңағыдай халық қай уақытта қобалжиды ол түсінбеген жағдайда белгілі. Заңның түрін оқитын болса интернетте алып төлеп қарайтын болса оны түсіне алмайды. Иә, енді түсінікті қаржылай деңгейі, сауаттық деңгейі бөлек мәселе. Бірақ түсінбегендіктен кейін осындай мәселелер туындап отыр. Енді біз алдында да айтып кетеміз, бұл жердегі ең негізгі мәселе мобильдік төлемдерді. Дүкенге барған кезде де сіз қарауларыңыз керек. Әр адамда таңдау болу керек. Дүкенге кіргеннің өзінде сіздерге ешкім жасырын емес, дүкенге кірген кезде сіз Каспи Голдын сұрады жаңағыдай, немесе жаңағыдай QR-код тұрады. Барлық жағдайда QR-код арқылы төлеу керек. Өйткені ол сіз кәсіпкермен арасындағы төлем қабілеттілікті растайтын құжат. Оған чек беріледі. Ал сіз егер де жаңағыдай Каспи Голдын аударсаңыз, онда сіздің өз тұтынушы құқығын дәлелдей алмайды, одан чек бермейді, одан кейін ол кәсіпкерге жаңағыдай салық комитеттерін тексеру әбден мүмкін. Өйткені жаңағыдай төлем қабілеттеріне байланысты. Сол жерде яғни кез келген тұтынушы біріншіден өзінің құқығын білу керек. Егер де жеке өзіне қатысты болатын болса, бұл жерде мысалы қазақта не көп той көп. Иә, той шақырған мысалы 500 қонақ шақыратын болса, оның жаңағыдай 100-і мобильді төлемдер арқылы жіберу де мүмкін. Көріндік болсын, сыйақы болсын деген секілді. Бірақ бұл жерде яғни сіз шақырған кезде немесе сізге хабарлама береді. Енді хабарлама берген кезде уведомление бізде енді көп адам өкінішке қарай өзінің жеке кабинетіне кіре бермейді. Да, мысалы бір ай уақыт өтіп кетуі мүмкін. Ол күнделікті тексеріп тұрмайды. Сондықтан егер де сіздерде атыңызда жеке кәсіпкерлік тіркелсеңіздер, жеке кабинетіңізге салық комитетіне ол кіріп тексеріп тұру керек. Хабарламан. Оны жіберіп алмау керек. Өйткені жіберіп алсаңыздар, уақыт өтіп кеткеннен кейін оған сәйкесінше өзінің іс-шаралары бар.